Selam dostlar, менің арнама қош келдіңіздер. Менде бүгін новый серия. Бұл сериалдың аты жазғы лагерь. Ендеше видеомызды көп созбай бастаймыз. Так, міне келдік балалар. Енді есігін ашып тихылдатып көрейік. Иә. Ой, балалар келіп қойған сияқты есікті ашайын. Ал балалар, қош келдіңдер, кіріңдер. Сәлеметсіз бе апай? Сәлеметсіз апай. Сәлеметсіз апай. Сәлеметсіз. Саламатсыңдар ма балалар? Мен бүгін сендерді қарайтын боламын. Енді сендерді 10 күн мен қараймын. Вот. Балалар, менің атым Диана деп, Динара апай деп айтсаңдар болады, жарай ма? Аха. Енді сендер өз аттарын таныстырып кетіңдер. Апай, менің атым Айым. Менің атым Назым. Менің атым Жасмин. Менің атым қош мен айтайын. Менің атым Диас. Менің атым Ерболат. Менің атым Дастан. Жарайды балалар, аттарына танысқаныма қуаныштымын. Енді жүріңдер, сендерге үйді көрсетейін. Аха. Балалар, айтпақшы, сендердің бірінші мен соткаларын жинап алуым керек. Ойбай. Не? Апай, біз соткамыз білмейміз. Жоқ балалар. Олай болмайды. Лагерде бәр сотканы жинап алады. Только кешкі уақытта ғана береді. Жарайды. Жарайды, оған дейін көргілеріңді түсірмеңдер. Жарайды апай. Ал соткаларын әкеліңдер. Айым әкел, Назым, Жасмин, Дастан, Ерболат, Диас. Болды. Кешке ғана астайсыңдар, жүрей ме? Жарайды апай, жүріңдер. Енді өздерін танысып кететін боларсыңдар. Онда жүріңдер, екінші этажға барайық. Жүріңдер олар. Кеттік қыздар. Міне балалар, келдік. Енді осақ сен мына айта кетсем, бұл зал осындай. Мә апай, әдемі екен залдарыңыз. Иә, маған да қатты ұнады. Ашындашы, маған да ұнады. Мә не деген әдемі залымыз. Иә. Жарайды балалар, мен асыда отырамын. Нетіп, журналда отырып, сендердің аттарын жазып, нелерін сөп. Ал сендер өздерін танысып кетерсіңдер, жарай ма? Балалар, мен кеттім. Мә әдемі екен, иә. Кеттік жігіттер, өз бөлмемізге барайық. Иә, кеттік. Лучше сөйтейікші, шаршап келдім мен де. Мә жігіттер, не деген әдемі, иә, маған да ұнады. Давайте нелерімізді қоямыз. Кеттік. Ұлдар гардеробы ғой деме, По-моему, солай. Бостамызға көк болып тұрмайтын шығар. Мен мұнда қойайын, айт қойайын ұлдар. Екеуі екен, біреуімізге қойайық. Жарайды ұлдар, гардеробымыз қойып біттік. Мен кішкене ұйықтап аласайын. Мен онда үстіге жатайын, маған үстіге жатқан ұнайды больше. Оны мен мұнда жатайын. Мә ұлдарда ят жоқ екенше. Иә, бізге көтеріспеді де ғой. Иә, дұрыс айтасың, Назым. Иә, көкші өзіміз барайықшы. Қараш, ұйықтап қалғандар. Мына жақта гардероб қып тастаған ба? Солай ғой деймін. Енді ұлдардың бөлмесі тар болды да. Жарайды, кеттік. Мә, өзіміздің бөлмеміз маған қатынады, маған да. Кім үстіне, кім астына қояды. Давайте қыздар мен үстіне қояйын. Больше маған әдемі тұрады. Жарайды қой. Мә, Айым, неше киім алып келгенсің? Менің атым есімшті Назым. Ой, кешір, мен просто ете алмай атырым, үйрен салмай атырым. Жарайды, сондай ондай болып тұрады. Жарайды, онда киімізді сіз қойып тастайық.
И сосын ұйықтайықшы. Кеш деп атайын деп қалды. Жолда көп жүрдік. Иә. Бірақ ұлдар да деймді ше, бізден көп азақ киім екен. Иә. Бізде көп киім. Жарайды, мен мұнда жатам. Онда мен мұнда жатам, мен де мұнда жатам. Онда мен мұнда жата салайыншы. Сөйтіп олар ұйықтайды. Кеш деп атадым. И таң атады. Ойбай, уже таңғы түс болды, балалар деген әлі ұйықтап жатыр ма? Ұлдар, тұрамыз, ұлдар. Ұлдар. Дастан, тұр. Диас, Дәулет, тұрыңдар. Тұр. Абай Қарлтан не болып қалды? Тұрында уже таңғы түс болды. Жарайды, сен балаларды оята берші. Жарайды. Дәулет, Дастан, Диас, тұрыңдар. Ойбай, ұйқым кеп тұрғанда. Айтпаш, не болды? Тал түс болды дейді апай. Жүрді кейін алайық. Қыздар, тұрамыз, қыздар. Назым, Айым, Жасмин, тұрыңдар. Ау апай. Тұрсаңдаршы, тұр. Назым мен Айымды оята берші. Ойбай, Назым мен Жасминді. Жарайды, мен сендерге тамақтарымдан не берейін. Кеше қыздар ренжулі болыпты ғой. Не болды, не үшін? Өйткені біз олардың сөмкесін көтеріп бермейміз. Және олар көп киімдер алғанына бізге ренжіп қапты. Біз көтеріп бермегеніне ренжіп қалған ғой бізге. Иә, соны айтам. Енді сол маған жауап тұрсыңдар ма? Жоқ, айтып тұрғанымыз ғой. Нешті, базарға барғанда көмектесеміз. Иә, бірақ. Жұмысың ғой, мен киім качыровым ғой. Біз екеміздікі, мен конда. Мен качыровым. Мен ауыстырайын екен. Şimdi gittik astığa bırak. Ойбай, Қайырлтан. Айым сен апай оятты ма? Иә, мені бірінші оятты ғой. Шындық. Жарайды, енді көңіл күйімді түсірмей қойсай. Ау. Кеттік онда қыздардан кешірім сұрақ. Жарайды. Сол ғой, кеше ұлдарға әлі ренжіп тұрмын. Мен де бізге көмектеспей кетіп қалды. Сол ғой. Кеттікші. Ой, ұлдар не болып қалды? Біз сендерден кешірім сұрайық деп едік. Кеше сумкаларыңды көтермегеннен. Ой, кешірдік деп айтады деп ойладың ба? Біз өшетті сендерді кешірмейміз. Иә, сол ғой. Кеттікші қыздар. Бұлармен ерегес тұратын уақытым жоқ. Ой, апай. Иә, тез болыңдар, мен сендерді күтіп отырмын. Айттым әне. Көмектесе салайықшы деп ренжетте қалды. Ойбай, не болды бір қызың? Мә. Дастан, сен бұны күтпептің, қызыңды ренжет қойғаның азаланып отырсың ба? Сол ғой. Кетіңдер бар, не күлкілісі бар? Жарайды, прикол не болды? Кетіңдер кеттік. Оқты түспей кеттікші. Достар, бірінші бөлімнен аса екінші бөлімін күтіңіздер. Ендеше, пока.